Сәлем достар. Бүгінгі біздің айтатын тақырыбымыз, яғни сөйлесуге қатысты, оның ішінде сынға қатысты болмақ. Яғни сын айтуға қатысты болмақ. Ойлаңызшы, егер бізде біреу сын айтын болса, яғни бізге сын айтатын болса, бізге ол ұнай ма? Тек қана шындығыңызды айтыңыз. Яғни біздің кемшілігімізді өзіміздің көзімізге көрсетіп, шұқып көрсетіп, мынауындайың дұрыс емес деп, қатты сондай бір ашумен бізге сын айтатын болса, бізге ол сын ұнамайды. Біз ол сынды көтермейміз. Әрине, сын деген кезде сынның да түрлері болады. Кейбір сындар болады, ол жанашырлықпен, ақыл ретінде, жаймен айтылған сын. Ондай сынды әрине біз қабылдаймыз, қолымыздан келгенше өмірімізді өзгертуге, жұмысымызды одан әрі жақсартуға қолданамыз. Бірақ біздің айтып отырған сынымыз сондай бір адамға қатты айтылған сын, және де адамның намысына тиетін сын. Біз бұндай сынды көтермейміз. Сол сияқты адамдар да бұндай сын айтқан адамды көтермейді, ол адамнан қаша бастайды. Әрине, сын айтқан, қатты сынды айтқан адамды ешкім өзіне дос деп оны қабылдамайды, өзіне жақын тұтпайды, керісінше сын айтқан адамнан қаша бастайтын болады. Кемшілігін айтқан адамдан қаша бастайтын болады. Сол сияқты бұл заңдылық, яғни сын айтқан адамдан қашу бұл заңдылық екен. Сол сияқты егерде біз де сын айта бастайтын болсақ, қатты, ауыр сондай сындарды айта бастайтын болсақ, бізден де адамдар қаша бастайды. Жан жағымыздағы адамдар бізді көрген кезде қаша бастайды, ұнатпай бастайды. Және де сын айтып жатқан кезде біз қандай мақсатта айтып жатырмыз, соны білуіміз керек екен. Өзіңізге өзіңіз есеп беріп ойланыңыз, мен не үшін айтып жатырмын? Мына адамның қателігін көрсетіп, ол өзінің қателігін, жасап жатқан қателігін түсініп, менен кешірім сұрасын деп айтып жатырмыз ба? Немесе өзіміздің дұрыстығымызды дәлелдеу үшін, яғни нәпсіміз үшін айтып жатырмыз ба? Немесе рахмет, сен соны айтпаған кезде мен білмейтін едім деген сияқты сондай мақсатта айтып жатырмыз ба? Яғни бұның барлығы негізінен біздің өзіміздің ойымыз. Ол адам көбіне сын айтқан кезде, оған қатты сондай бір сын айтқан кезде, ол сізге еш уақытта рахмет айтпайды, керісінше ол сізден қаша бастайтын болады. Сондай сынды көп айту, қатты орынсыз сын айту адамнан адамдарды қашырады, және де ол жалғыздыққа алып баратын жол. Ондай адаммен ешкім араласқысы келмейді, бір нәрсе жасағысы келмейді бірге. Сынды көп айтатын адамды ешкім ұнатпайды. Бәріміз де ондай адамды ұнатпаймыз. Ол бара-бара адамдардың барлығы өзінен қашатын болғаннан кейін, өзін кінәсізбін деп ойлап, мен ақиқатшылмын, мен турасын айтам, сондықтан мен ешкімге жақпаймын деп, өз-өзін ақтай бастайды. Бірақ шындығында бұл ақиқатшылдық емес, бұл шыншылдық емес, бұл керісінше адамдармен тіл табысуды білмейтін адамның іс-әрекеті да шындығында солай. Яғни адамдармен тіл табыса алмаған адамның іс-әрекеті. Және де біз ойымызда, есімізде ұстау керек болған нәрселердің бірі, біз сын айтқан кезде сонымен бірге тек қана адамдарды қашырып қана қоймаймыз. Сонымен бірге өмірде адамдар әртүрлі жаратылған, әр адамның жаратылысы әртүрлі. Құдай тағала әркімді әртүрлі қылып жаратқан. Бір адамдар болады, сіздің айтқан сыныңызға елемей жүре беруі мүмкін. Шыбын шаққан құрлы көрмеуі мүмкін. Кейбір адамдарға сіздің айтқан сыныңыз қатты әсер етуі мүмкін. Өмірде сондай оқиғалар да болған екен, көптеген оқиғалар болған сондай. Бір сын айту арқылы сондай бір жазушылар, ақындар, немесе бір өнер адамдары өзінің жасап жүрген ісін қатты сын айтқаны себепті мүлде тастап кеткен де жағдайлар болған.
яғни адамның бір айтқан ауыр сөзі адамға әсер етеді. Және де сол сияқты өмірде сондай оқиғалар да болған. Сол сын айту арқылы, ауыр, қатты сын айту арқылы айтқан кезде кейбір адамдарға соны көтере алмаған себепті өз-өзіне қол жұмсаған да адамдар болған екен. Сондықтан біз сөйлей білуіміз керек, сынды да орнымен айта білуіміз керек. Баршамыздың Алла Тағала білімдерімізді арттырсын.